Соңғы кездері ел аумағында өрт оқиғалары жиіледі. Қауіптісі сол қызыл жалын көбіне тұрғын үйлерде тұтанып жатыр. Мамандар көп жағдайда өрттің шығу себебі электр сымдарының қысқа тұйықталуынан болады дейді. Төтенше жағдайлар министрлігінің дерегінше жылыту маусымы басталғалы тұрғын үй секторларында 1500-ға жуық өрт фактісі тіркеліп, салдарынан 42 адам қаза тапты. Тілсіз жаудан жапа шеккендермен тілдескен тілшілерді тыңдайық. Павлодарда қонақ үйде өрт шығып, бір адам құланып қалды. Тілсіз жау түн ішінде болған. Сол сәтте қонақ үйде 220 адам болыпты. Барлығы қауіпсіз жерге шығарылды. Оның 10 бала. Оқиға орнына 5 техника мен 25 өрт сөндіруші жұмылдырылды. Тілсіз жау қонақ үйдің жертөлесінде болған. 8 шаршы метр жерде үй заттары жиһаз жанған. Өрт тез арада ауыздықталып, өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Өрттен уланып қалған 53 жастағы ер адам қалалық ауруханаға жатқызылды. Зардап шеккен 1969 жылғы ер адам қалалық бірінші ауруханаға жеткізілді, терапия бөліміне. Қазіргі уақытта жағдайы орташа. Ал Ақтөбе ауданында әкімшілік ғимараттардың бірінде кеңсе өртенді. Өрт сөндірушілер келгенге дейін 60 адам қауіпсіз жерге шығарылды. Зардап шеккендер жоқ. По прибытию на место вызова. Мұнда кеңсе жиһаздары, пластикалық терезе мен төбе жабындылар жанған. Өрт шығу себебі анықталуда. Шығын көлемі есептелініп жатыр. Алдын ала болжам бойынша тілсіз жау тоқ сымдарының тұйықталуынан болуы мүмкін. Сондықтан мамандар қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауды сұрайды. Ал Ақтөбеде 2 қабатты үйде өрт шықты. Қақаған аязда далада қалғандардың жағдайы не болмақ? Сөз кезегі бақыт өзіңізде. Рахмет өзгеріс. Ақтөбе облысы Темір ауданы Саркөл ауылында 2 қабатты үйден өрт шығып, 4 бірдей отбасы қақаған аязда далада қалды. Қазір өрттің шығу себебі мен салдары анықталып жатыр. Мынау біздің мына Саркөлдегі үйіміз өртеніп жатыр. Неден кеткенін білмейміз. Өрт түскі сағат 1-дің шамасында 2 қабатты тұрғын үйдегі пәтерлердің бірінен басталған. Қызыл жалын 40 шаршы метр аумақты шарпыған. Өрттен зардап шеккендер жоқ. Құтқарушылар оқиға орнына жеткен кезде Ақтөбе облысы Темір ауданы Саркөл ауылының Сатпаев 38-ші мекенжайы бойынша 2 қатарлы үйдің 4-ші пәтерінде үйден түтін шығып жатқаны анықталды. Өрт толықтай 15 сағат 30 минутта жойылды. Өрттің шығу себептері анықталуда. Алдын ала болжам бойынша өрт электр қуатының қысқа тұйықталуынан болуы мүмкін. Бұл тұрғын үй 60 жылдары салынған, 2 жыл бұрын апатты жағдайда деп таңылған екен. Өрттің салдарына енді 4 отбасы қазір баспанасыз қалды. Жағдай аудан әкімдігінің тұрақты бақылауында. Өрт салдарынан зардап шеккен пәтер иелеріне жан-жақты көмек көрсетілуде. Өрттен зардап шеккендерге алдағы уақытта баспана берілетін болды. Әзірге әкімдік тарапынан бір жолғы материалдық көмек көрсетілген. Абзал, сөз кезегі өзіңде. Петропавлда жатақхана өртеніп, салдарынан 2 адам зардап шекті. Оқиға кеше кешқұрым Пушкин көшесінде болды. 5 қабатты үйдегі пәтерлердің бірінен шыққан жалынның лаулап жатқанын көршілер байқап, бірден құтқарушыларды шақыртқан. Төтенше жағдай мамандары отқа оранған баспанадан 5 адамды алып шықты. Оның екеуі 48 жастағы әйел мен 80 жастағы әжей түтінге уланып ауруханаға түсті. Дәрігерлер олардың жағдайын орташа ауыр деп бағалап отыр. Ал құзырлы орган өрттің себебін анықтап жатыр. Екінші қабатта өрт шықты деп анықталды. Оны сөндіруге бір оқпаны берілді. 5 адам құтқарылды. Және тағы да 25 адам таза ауаға жай өздері шықты. Жергілікті органдар мен далаға шығарылған адамдар автобусға жылу жерге отырғызылды. Жалпы биыл өрт былтырғы жылмен салыстырғанда 10%-ға азайған. Жыл басынан бастап 623 өрт тіркеліп, 34 адам бақилық болды. Абзал Құрманкин, Бақыт Рахметова, өзгеріс қуанар, Астана Таймс.